Сәлеметсіңдер ме балалар? Қазақ тілі пәнінен 7-8 сабақ тарихи тұлғалар тағылымы. Каналды жоғалтып алмау үшін тіркеліп, видеоға лайк басып қойды ұмытпаймыз. Бұл каналда сендерге пайдалы болған барлық сабақтың жауаптары шығып отырады. Үшінші тапсырмаға қараймыз. Суреттегі тарихи тұлғалар туралы әңгімелі мәлімет жинап мәтін құра. Жетекші сұрақтар арқылы мәтіннің құрылымына назар аудар. Бұл жерде біз Абай Құнанбаев атамыздан бастасақ, Абай Құнанбайұлы атамыз қазаққа өте еңбегі сіңген бір ұстаз деп айтсақ болады. Абай Құнанбаев атамыздың шын есімі Ибрахим. Абай Құнанбайұлы 10 тамыз күні 1845 жылы туылған, ал 1904 жылы 6 шілдеде өмірден өткен. Ұстаз, ағартушы, ақын, қазақ әдеби тілінің негізін қалаушы, философ, сазгер, аудармашы, саяси қайраткер. Және тағы да айтатын болсақ, анасының есімі Ұлжан болған, әжесі Зере болған. Енді келесі бізде кейінгі ақынымыз Бауыржан Момышұлы. Біз 3-4 тапсырмаға бірге жауап беріп өтеміз балалар. Бауыржан Момышұлы атамыз туралы айтатын болсақ, Абай Құнанбаев атамызды айттық, енді Бауыржан Момышұлы атамыз. Бауыржан Момышұлы атамыз 1910 жылы 24 желтоқсанда дүниеге келген, Көлбастау ауылында яғни. Ал қаза тапқан уақыты 1982 жылы 10 маусымда. Қазақтың әскери әйгілі қолбасшысы, Ұлы Отан соғысында даңқы шыққан стратег және тактик, жазушы, Кеңес одағының батыры. Ол өмірінде қайтыс болған жері, яғни Алматы қаласында қайтыс болған деген мағлұматтар бізге жетіп келген. Және ол көптеген марапаттарға ие болған. Ол туралы, Бауыржан Момышұлы туралы тағы да ақпараттар айтатын болсақ, 27 рет ұрысқа қатысқан. 1941 жылдың 16-18 қараша күндері Вермахтың Мәскеу бағытында 2-ші мәрте жасаған жорығы кезінде аға лейтенант Момышұлы басқарған батальон дивизиясында Қашыққа Матранина деревиясының жанында. Яғни бұл жерде біз соғыс өткен жерлері туралы айтылған. Енді келесі біз Қайрат Рысқұлбеков ағамызды айтатын болсақ, Қайрат Рысқұлбеков ағамыз туралы біз мағлұматтар айтатын болсақ, балалар мұқият тыңдаймыз, түсінбеген жерлерін комментарийде сұраңдар, және барлығын жауап беруге тырысамын. Қайрат ағамыз Дулат тайпасының Шымыр руының Басирек бөлімінен шыққан ағамыз. Қайрат Жамбыл облысының Мойынқұм ауданының Көктерек кеңшарында тұрып жұмыс істейтін Ноғайбай және Дәметкен Рысқұлбековтердің отбасында 6-шы бала болып дүниеге келді. Ол интернат мектепте оқыды. Мектеп қауымдастығының өміріне белсенді түрде қатысқан, Қабырға газетінен шығарған комсомол ұяшығының хатшысы болған. Ал 1983 жылы орта мектепті бітірді. 10 жылдық жоспар аяқталған соң ол Алматы архитектуралық құрылыстық институтына құжаттарын тапсырды. Бірақ бірнеше реттен институтқа түсе алмай, ауылына қайтып кішкене уақыт малшы болды. 1984-1986 жылдары номер 33-650-35 әскери бөлімнің десанттық әскерінде шұғыл қызметін өткерген. Қызметін сержант лауазымында бітірді. 1986 жылы әскерден үйге аман есен оралады. Енді бізде келесі Құрманғазы Сағырбайұлы атамыз. Ол туралы бізде өте көптеген аңыз әңгімелер көп. Құрманғазы Сағырбайұлы атамыз
1823-1896 жылдар аралығында өмір сүрген қазақтың ұлы күйші композитор, қазақтың аспапты музыка өнерінің классигі деп айтады. Оның өмір баяны, туып өскен жері Бөкей хандығы, қазіргі Батыс Қазақстан облысының Жаңақала ауданында қарасты Жиделі деген жер. Топырақ бұйырған орны Астархан облысының бұрынғы Шайтани Батага, қазіргі Құрманғазы төбе деп аталатын жер. Шыққан тегі кіші жүз 12 ата байұлынан өрбіген Сұлтан Сиықтың Қызылқұрт бұтағы болып табылады. Құрманғазының 7-ші атасы Ерші деген кісі, ол от тілді орақ ауызды сөз дарыған адам болыпты. Ал нағашы жұрты Беріш руы. Қалмақ шапқыншылығы кезінде асқан ерлігімен көзге түскен Ағатай батырдың есімі иісі Берішке ұрған болған. Осындай тағы да ақпараттар жазам десеңдер, өздерің ізденіп жазуларыңа болады. Енді 5-ші тапсырмаға қараймыз, балалар. Мәтінді оқы. Бұл мәтінді өзіміз өзара оқып алуымызға болады. Ал біз тезірек жазатын мәтінге өтеміз. 8-ші мәтінде дәл солай. Бұл жерде оқып, сол мәтін бойынша жұмыс жасаймыз. 9-ші тапсырма. Мәтін бойынша кестені толтыр. Тарихи сөздер: болыс, би, ұлық, қоңырша деп жазамыз. Архаизмдер: бай және пара. Ал дисфемизмдер: ұры, бүрі, сауық сұғанақ, ұры, залым, сұм сұрқия және кедей деген сөздер бізде дисфемизмдер. Осымен сабағымызды аяқтаймыз, балалар. Каналға тіркеліп, видеоға лайк басып, достарымызға жіберіп қойды ұмытпаймыз. Сабақ сендерге пайдалы болды деген ойдамын. Комментарийға өз ойларыңды жазып, түсінбеген жерлеріңді сұраларың мүмкін.